Қымбатты телекөрермен, әуелеткен әсем әннен кейін біз тікелей эфирдегі бағдарламаны жалғастырамыз. Иә, таңғы қонақ айдарында біздің қонақжай студиямызда қонақтармен таныс болдыңыздар. Солтүстік Қазақстан облысы Булаева қаласының әкімі Ерлан Аубакиров. Және де дәл осы Солтүстік Қазақстан облысы Мағжан Жұмабаев ауданы білім бөлімінің өкілі Нұржамал Тамбетова. Қош келдіңіздер. Түстік жұрты қалай қарсы алды сіздерді? Жақсы. Біздің жылы ауа райға кішкене үйрене алмай. Жоқ, неге? Үйренеміз ғой. Барлығы көңілде ғой. Өйткені қаншалықты жақсы қарсылса, соншалықты үйреніп кетуде оңай болады. Туып өскен жеріміз осы жер, иә? Оның үстіне Қазақстан ол. Сондықтан да ол еш уақытта қиындыққа соқпас. Біздің ауа райымыз, ыстық ауа райымыз, иә? Әрине, қиындыққа соқпайды. Ол қанша жерімен өзің туып өскен жерің болған екен, ондай нәрсені ұмытуы мүмкін емес. Дұрыс айтасыз. Енді солтүстік Қазақстан облысынан осы түстікке облысқа келгендеріңіздегі негізгі мақсат? Осыған тоқталайық жеңге бөлі. Мақсат осы оңтүстік пен солтүстік арасында халық көшіру. Бізде мысалы қолымыз жетіспейді, кадрлар жетіспейді, мектептердің бала шағасы сандары аз, балалардың санын көбейту. Енді сіз қанша оңтүстікте сіздер таза орналасқан, халық таза орналасқан. Бізден керісінше халық саны жетіспейді. То есть қол жұмыс жетіспейді, балалар саны жетіспейді. Сол себеппен келіп отырмыз. Расында денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша 2050 жылға қарай солтүстік Қазақстан облысының халқы миллионға азаюы мүмкін. Керісінше оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындарының тығыз орналасқаны сонша халықтың саны тым көбеюі мүмкін деген ақпарат айтқан. Осының аясында қазіргі таңда көші-қон жұмыстары жіті қарқын алып жұмыс істеп келе жатыр. Мақсат әлгінде өзіңіз айтқан демографиялық дисбалансты реттеп халықтың әлеуетін, халықтың тығыз орналасқан аймақтардағы халықты солтүстік Қазақстанға көшіру, иә? Қазіргі былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы халықтың сол жаққа барсам деген ниеті қай деңгейде? Қай аудандармен жұмыс істеп, қай аудандарда үгіт насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр? Енді 2016-2017 жылдары оңтүстік Қазақстаннан 56 мың көшіп келді. Соның ішінде ең Сарыағаш ауданынан көп көшіп келетіндер бар. Сарыағаш ауданының тұрғындары белсенділік танытуда, иә? Танытуда. Бұл жерде Қазығұрт ауданы, Сарыағаш ауданы, Мақтаарал ауданы осы үш ауданды. Осы үш ауданның тұрғындары сол жаққа баруға ниет білдіріп жатыр. Енді жалпы көрерменді толғандыратын дүние, ол жаққа барған кезде біздің жағдайымыз қалай болады? Тұратын жеріміз қандай болады? Бізге қандай әлеуметтік көмек көрсетіледі? Бізге барған кезде дайын жұмыс бар, мынандай кадрлар, мынандай мамандар керек деп айтып барамыз. Барған кезде нақты сондай жұмыс орындары табыла кетеді ме деген сұрақтар біздің тұрғындарды көбірек мазалайды. Иә, қаншалықты жағдай жасалған? Енді үкімет тарапынан берілетін субсидиясы өзінің бөлек. Енді орташа есеп алғанда 5-6 семья 5 алжан болатын болса, 1 миллион көлемінде несие субсидия беріледі. Біздерде бүгінгі жетіспейтін кадрлар білім саласында, денсаулық саласында, ауыл шаруашылығы саласында, жекеменшік салаларда жетіспейді жұмыс құлдары. Егерде өздерінің қолдарында дипломдар болатын болса, дипломдарға сәйкес жұмыс табылады. Немесе өзім келіп, өзім жұмыс істейтіндер болса, онда жер беріледі, 3 гектардың көлемінде несие алуға өзіміз көмектесеміз. Қастарында жүріп, кредиттерін алдырып, бір жылдық көлемінде қастарында жүріп, көмектесіп, жағдайын жасап береміз. Демек, ауыл шаруашылығымен айналысамын дейтін азаматқа 3 гектар көлемінде жер беріледі. Оған несиені рәсімдеуге әкімдік тарапынан қолдау бар, иә? Ал егер де отбасымен бірге барса, барлық мемлекеттік қызметте жұмыс істейтін болса, олардың жалпы бір семьяда, мәселен, 4-5 адам азамат деп алайық, оларға қанша теңге көлемінде қаржылай көмек көрсетіледі, әлеуметтік көмек көрсетіледі? Енді мемлекет тарапынан 1 миллион төлемінде ақша алынады. 1 миллион теңге көлемінде бір отбасыға қаржылай көмек. Иә, қадірлі телекөрермен, біздің қонақжай студиямыздағы қонақтарға жалпы дәл осы тақырып төңірегінде қояр сұрақтарыңыз болса, хабарласып, бізге байланысқа шығуға болады. 53-94-72 бұл біздің тікелей эфирдегі байланыс нөмірімізге хабарласып, белсенді болыңыздар дейміз. Расында сол жаққа қоныс аударып, бүгінгі таңда өзінің жұмысын жүйелеп, сол жаққа сіңіп кеткен азаматшылардың бірі Нұржамал Мәметқызы өзіңіз, иә? Айтыңызшы, қаншалықты қиын болды, не болмаса оңай болды ма? Бұл жақта сіздің бір оңтүстікті тастап солтүстікке көшетіндей де бір себеп болмады деп айтуға болады, өйткені бұл жақта да сіздің жалпы өзіңіздің отбасыңызды асырап отқан жұмысыңыз болды, иә? Көшуге не себеп болды?
жалпы себептің өзі қызығушылықтан туындайды. Мен осы көші-қону бағдарламасы бірінші шыққан кезде, ол баста өзі сондай сұрақтармен жұмыс дегенде дұрыс көретімін. Сонда неге бұндай бағдарлама шықты деген ой келді. Әр нәрсенің өзі түбіне жетіп түртіп көрмегеннен кейін оның жауабын табу қиын. Сондықтан осы неге деген сұрақ мені жетелеп солтүстік Қазақстанға алып барды. Алдымен мен біріншіде солтүстік Қазақстан Мағжан Жұмабаев ауданының әкімімен бірін хабарластым. Сосын ол кісі келіп көріңіз деді. Сізде бірден келіп көріңіз, ұнатыңыз, сосын барып өзіңіздің көшіп келу, көшіп келмеу туралы шешіміңізді айтып кетесіз деді. Содан мен жолға жиналып бардым. Өте жақсы қарсы алды. Рамазанова болатын ол кезде әкімнің орынбасары. Барлық жерді көрсетті, жай жапсарды мен таныстырды, жұмыс тауып берді. Сосын тұратын үй болмады, квартираға ғана сөйлестік. Сонымен жалпы ауданның өзі ұнады маған. Сосын қайтып келіп, енді үйдегі жолдасымызды айландыруға тура келді. Көнді ма жолдасыңыз? Екі ай дегенде әзір көнді. Қазір ол жақта не жұмыс істейміз? Құдайға шүкір деп айтайын, бірінші кезде біз барғанда әрине бір жерден екінші жерге тұрғылықты жерді ауыстыру өте ауыр. Өте ауыр, жұрттардың қорқатын, осы жақтан көшіп баруға қорқатын, жүрек түбіндегі қорқынышы бар адамдарды мен қатты түсінемін. Ол үшін, не дейді мынау, көзді жұмып батырлыққа ғана салыну керек. Адамның менталитет, бір-бірімізді түсіну менталитетіміз өте ауыр болды, бірақ енді түсінуге тырыстық. Жұмыс бабында да. Айырмашылық болғанда, енді мен өз сөйлеу мәдениетімізде де кішкене айырмашылықтар болады, сөзде сөйлесу арасында. Сонан кейін жұмыс бағыттарында да кішкене қарым-қатынас, ол жақтың салт-дәстүрлері бұрынғы ескіден келе жатқан, біз білмейтін салт-дәстүрлері бар. Сол сияқты енді әртүрлі мәселелер көп, оны теріп айта берсеңіз күн жетіп таң атпайды. Сондықтан ауырлық қашанда болады. Бірақ соны жеңе білу керек. Біз енді мақсатымыз, мен бірінші барғандағы мақсатым бөлік еді, а қазіргі мақсатым мүлдем бөлік. Алдында мен осы бағдарламаның мәнін түсінуге барсам, енді мәнін әбден түсініп болған екен, осы бағдарламаны ары қарай дамытуға қолымнан келгенше, осында сонда отырған басшылықтарға да, халыққа да көмектесу. Негізгі онда көшіп барудың негізгі бірден бір себебі болашақты ойлау. Қазіргі кезде өздеріңіз айттыңыздар, еліміздің саны миллионнан асып кетеді деп. Сол миллионнан асқан балаларға ертеңгі күні жерде қайдан тауып бересіздер? Міне мәселе қайда жатыр. Ол солтүстікте қазірден сіздер баратын болсаңыздар, өздеріңіздің болашақтағы балдарыңызға жерді де тауып бере аласыздар, жұмыспен де қамтамасыз ете аласыздар. Жалпы олардың болашағына деген өзгерісті енгізуге үлкен мүмкіндіктеріңіз бар. Мен жалпы көшіп баратын, көшіп барғысы келген жастарға, мен жастарды айтар едім, көшіп барыңыздар деп. Өйткені 5 балалы, 6 балалы жас семьядағылар, ертеңгі күні балалар өскенде, олардың әрқайсысына үй тауып бер. Біздің қазақтың мойнындағы міндет қой, баласы үйлендіріп болған екен, оған там алып бергісі келеді, оған жер алып бергісі келеді, оның бар жағдайын жасап қойғысы келеді. 6 баланың бірдей жағдайын жасау үшін бұл жерде жұмыс болғанмен мүмкіншілік болмайды. Ауылында жұмыс та бар, мүмкіншілік те бар. Сондықтан қазіргі кезде осы беріп тұрған нәрсені пайдаланып қалу әрбір Қазақстанның азаматының мойнындағы міндет деп есептеймін. Сондықтан қорқатын ештеңе жоқ. Менің артымнан 8 семья барды, Құдайға шүкір деп айтайын. Бәрінің де жағдайы жақсы, бірақ нәрсе қиналатын кішкене ауа райына қалыптасу. Енді бізде қыс, кез келген жерге барсақ, сіздерде қыс суық деп айтады. Ол жақтың қысын мен айтайын, ол жақтың қысы бұл жақтың жылы. Ол қандай мағынада? Қар жатады, аяқтан өтпеген суық денені жауыратпайды. А мұнда сізді аяғынан суық өтеді, бүкіл денені жауырайды. Бірінші жылы әрине қыс кішкене бізге ауыр болды. Екінші жылы қыс деген біз үшін тез өтіп кетті. Қазір біздің жақта 18 градус суық, біз үшін жаздың 25 градус жылысымен бірдей. Тамаша деген патриоттық сезім халыққа беріп жатқан мүмкіндікті мүлт жіберіп алмау керек. Мейлі түстік болсын, мейлі күнгей болсын, барлығы бір қазақтың жері алалаудың қажеті жоқ. Енді қаншама отбасы сол жаққа барып қоныс аударды, сол жақта тұрақты жұмысын істеп жатыр деп айттыңыз, жаңа Ерлан Ермекұлы. Ал сол жаққа барып, жаңағы Нұржамал ханым айтқандай, ауа райына үйренісе алмай алғашқы жылдар қайтадан оңтүстікке қоныс аударған отбасылар бар ма? Жоқ, ондай семьялар жоқ. Ондай семьялар мүлдем жоқ.
Басқа аудандарды біз білмейміз. Именно біздің сол мынау. Сіздердің аудандарыңыздан қайтып кеткен. Мағжан Жұмабаев ауданынан қайтып кеткен ешкім жоқ. Денсаулығы естіп жатамыз. Сол жаққа қоныс аударып, бір жыл жаңағы жұмысына үйренсе алмай, не болмаса тұрғылықты жерге жаңағы бой үйренбей қайтадан қоныс аударып келе жатқандар. Е, ондайды біз де естідік, бірақ мен ойлаймын, негізі оған барған адамдардың өздері кінәлі. Өйткені мен осы қазір бізге келген әр өкілеттің өзінің міндеті бар. Мен мысалға білім саласынан кадр жинауым керек болатын болса, бір өкілетіміз инвестиция туралы кеңес береді. Сондай кеңестерді алмастан өз бетінше көшіп барып, өз бетінше ешкіммен ақылдаспай көшіп барып, барған қаражатының бәрін мемлекет бөліп берген қаражатты да ішіп жеп қойып, өзінің де қаражатын ішіп жеп қойып, тағы да маған қандай көмек бересің деген семьялар көшіп кеткен. Мен өзім солай ойлаймын. Өйткені ол жерде ақпаратты жете түсінбейді. Ақпаратқа жете түсінбейді. Сол үшін біз осындай бір топ алып келіп отырмыз. Ақпаратты жетік жігіне дейін реттеп түсіндіріп, содан кейін ғана барып шешім қабылдап, алдын ала отбасының көшіп баратын отбасылардың жанияның егесі көріп, бәрін қадағалап, содан кейін ғана көшіп бару керек. Өйткені мемлекеттен аз қаржы бөлінбейді. Қазір біз мен барған кезде мемлекеттен қаржы деген аз бөлінетін. Ал қазір жылдан жылға көшіп барушылардың саны көбейген сайын мемлекеттен қаржылар өте жақсы көлемде бөлініп жатыр. Дәл қазіргі уақытта 1 миллионнан да асып қаржылар берілетін жағдай қарастырылып жатыр. Сондықтан, иә. Енді біздің оңтүстік жұртшылығы қалай қабылдауда, қай аудандарды қамти алдыңыздар дәл осы тақырып төңірегінде? Бүгін қай ауданға бағытталып отырсыздар? Енді ертең бізде Қазығұрт ауданы, біз кеше Сағаш ауданында болдық. Бірінші күн Түркістан ауданында болды. Түркістанда болды. Түркістан қаласы. Yeah, Түркістан қаласының халқы өте қонақжай. Ол иә, әрине, ол бәріне белгілі дүние, ол қонақжай. Ол жақтан жаңағы тілек білдірушілер өте көп болып жатыр. Барсам деген ниет білдірушілер. Ниет білдірушілер басқа аудандарға қарағанда көбірек. Біз неге оңтүстіктің жаңағы тұрғындарын көшіргіміз келеді? Бізде ең бір құр. Біз өзіміз жалқау деп ойлаймыз. А шындығында келгенде өте еңбекқор, еңбекқор. А ол жақта елінің бір отбасының қамы емес, елі үшінде патриоттық сезімге үлкен берілген, еңбекке берілген адамдар, егер отбасылар келетін болса, өз шаруасын дөңгелетіп алып кетеді. Барғандардың барлығы түгел дөңгелетіп алып кетіп жатыр. Мемлекеттің берген қаржыларын реттеп дұрыс қабылдай алып жатыр. Жаңағыдай сосын мынау әкімшілік тарапынан өте жақсы көмектер көрсетіледі. Істей алам деуші мамандарға. Мен соған қарсы өнде білім саласында айтып кетейін. Бізде білім саласында 33 кадр керек. Бір және жоғары, одан да жоғары ставкада. Дәл осы ауданда, иә? Дәл осы ауданда, Мағжан Жұмабаев ауданында. Егер өз жұмысында өзінің жұмысын көрсете алмай жүрген мұғалімдер болатын болса, ондай көп біздің оңтүстікте. Қолынан жұмыс келеді, бірақ ешкім байқағысы келмейтіндер. Сондай мұғалімдерді шақырар едім. Келсін. Мен мысалға айтамын, 2 жылдың көлемінде мен өзімді өзім көрсете алдым. Сондықтан мен қай жерде болса да аудан көлемінде қазіргі кезде өте танымал адам. Адамның істегенін адам істейді, менің істеген жұмысымды өзгелер де істей алады. Істей алады. Білім саласына қатысты қажет мамандарды айттыңыз. Ал Ермек мырза, арасында Ерлан мырза, арасында кешегі сіздердің ақпараттарыңызға қарап отырып, қаншама осы техникалық мамандықтарға қатысты кадрлардың жетіспеушілігін байқадым. Нақты қандай мамандар қажет, қай салада білімі, дипломы бар, бірақ жұмысы жоқ азаматтар сонда барып жұмыс істеуіне болады? Енді біз алғашқы кетін болсақ, механизаторлар керек. Механизаторлар керек, бірінші кезекте. Егер де өздерінің қолында диплом болмаса, басқа оқу жатырған өтін болса, онда өзіміз үкімет тарапынан оқытамыз. Өзіміз дипломды алып береміз. Өз таңдаған механизатор болғысы келе ме, сварщик болғысы келе ме, басқадан таңдай ма бағдарламаны. Өзіміз 3 айлық курс бар. Сосын орталықта осының Петропавлда оқытып, жұмысқа орналастырамыз. Тіпті қолында дипломы болмаса да сол жаққа барып оқу алуына мүмкіндік бар ғой деймін. Бар. Оқып білім алуына жағдай жасалды. Ол жерде стипендиясын алады, тұрған квартирасын өзіміз төлейміз үкімет тарапынан. Содан кейін бітіріп келгеннен кейін жұмысқа орналастырамыз. Енді дәл осы оқып білім алды, жұмысқа тұрғылықты, жұмысқа орналасты, иә. Енді ол жердегі айлық жалақы да қызықтырып отырған болар біздің көрермен қауымды. Енді орташа айлық бізде 60 мыңнан басталады. Қазір биылдан басталды. Егер де оңтүстіктен көшіп келетін болса,
жұмыс берушіге 1 миллион ақшылай беріледі. Бұл бастапқы көмек? Бастапқы көмек, иә. Ол жерде жұмыс беруші оқысы келді. Үйін жиһазын алып бере ме, үй алып беру көмектесе ме, мал алып бере ме, оны сол көшіп келген жұмыс орналасқан кісімен өзі ақылдасып шешеді өздері. Ол мемлекеттен бөлінген қаржыдан басқа қосымша. Мемлекеттен бөлінген қаржы бір бөлек, 1 миллионнан жоғары ақша алынатын болса, сосын жұмыс берушілерге тағы да ақша бөлінеді 1 миллионға жоқ. А ол миллиондар қайтарылмайды. Ол сол келген семьяға мал алып береді, немесе үйін, тұрған үйін жиһазға толтырып береді. Ол жаңа жұмыс берушінің өзінің құзыретіндегі жұмыс болып есептеледі. Міндет, иә. Сондықтан қазіргі кезде оңтүстіктен баратын тұрғындарға қандай отбасы болса да, ол кешегі кезде бізде жас ерекшелігін сұрап жатыр. Ешқандай жас ерекшелік онда қарастырылмайды. 70-тегі шал барған. Шал дейміз ғой енді, ата. Қария, ақсақал. 38 немересі бар. Бүкіл бала шағасын түгелінен көшіріп алып, бір ауылға мекенжай қазір солар орналасып алды. Түгел балаларымен көшіп барды. Ол кісілер қорасын да алды, жерін де алды, 5 гектар. Мемлекеттен алатын қаржыларын да алды. Жақсы жұмыс жасады. Қазір еңбек етуде. Еңбек етуде. Қай салада болмасын, дәл осындай білікті кадрлер ол жақта керек. Өте қажет. Өте қажет. Бізде сұраныс бар. Сұраныс бар. Сұраныс болғаннан кейін білікті мамандар қажет болғандықтан, соларға дұрыс ақпарат беру үшін сондай ниетпен, сондай мақсатпен келіп отырмыз. Демек, шығатын қорытынды, қолында білім алған жөнінде құжаты болмаса да, жас ерекшелігі ескерілмейді, сол жаққа барған кезде міндетті түрде тұрғынымен, тұратын жермен қамтамасыз етіледі, айлық жалақысы төленеді, және ең бастысы өзінің қалаған мамандығы бойынша 3 айлық курсты оқып, сол салада жұмыс істеуіне жағдай қарастырылған. Солай ғой. Тамаша, керемет. Енді біздің көрермендер өздеріне қажетті ақпаратты алды деген ойдамыз. Егер де айтатын ұсыныс пікірлеріңіз болса, оңтүстік жұртшылығына таңғы тілектеріңіз болса, жолдай отырыңыздар. Барлық қайырлы таң деймін оңтүстік өңірдің тұрғындарына. Енді Қазақстан бір ғой, бөлінбеген ештеңе жоқ, қорқатын ештеңе жоқ. Қанша халық сөйлесеміз, сіздерде қалай қыс дейді, қыс суық дейді, қыс мінекей айтқан адамымыз айтып отыр, суық ештеңе жоқ. Қорқатын ештеңе жоқ. Сол көшсе деп ойлаймыз, оңтүстікті дамыса деп ойлаймыз. Өйткені расында да бізде қол жұмысы жетіспейді. Мына мектептер, екі ғимаратты мектептер болса 40-50 бала оқиды, 100-200 баланың орнына. Сондықтан семья, отбасы үлкен, жастар көшіп келіп қоныстанып келсе, біз өте қуанамыз. Өз тарапымыздан барлық көмектер көрсетіп, қол сыпы қолпаштап, көмектесіп жүре береміз. Тамаша. Енді оңтүстік халқына не дейін? Өзімнің жерлестерім, бауырларым қайырлы таң. Қашанда істеріңіз сәтті болсын, бастаған істеріңіздің аяғы жемісті болсын. Солтүстікке келсеңіздер, оңтүстіктегідей күтіп алатын жағдайымыз бар. Сондықтан қорықпаңыздар, келіңіздер. Дұрыс айтады Ерлан мырза, Қазақстан бәріміз үшін бір отан. Сондықтан сен оңтүстік, мен солтүстік, сен батыс, мен шығыс деп бөлінбеу керек. Бір Қазақстанды көтеру бәріміздің қолымызда. Бірлесіп ынтымақпен сол өзіміздің Қазақстанды гүлдендірейік. Мына тәуелсіздігіміз бекем болсын, ұзағынан болсын. Яғни осы тәуелсіздікті ары қарай гүлдендіруге оңтүстіктің де жұртшылығының солтүстікке үлкен көмегі болсын деп. Осы орайда қызығушылық танытып, хабарласып сұрап жатқан көрермендер бар, сіздермен қалай байланысамыз дейді. Бізбен қалай байланысады? Ертеңгі күні Қазығұрт ауданында боламыз. Одан осы жерде сенбі күнге дейінгі мүмкіндік бар енді. Одан кейін біз сенбі күні барлығымыз қайтып кететін жағдай. Осында сол барған аудандарда жұмыспен қамту орталығына бүкіл мәліметтің барлығын тастап кеттік. Сарағаш ауданына да тастап кеттік. Сарағаш ауданының әкімшілігі де бірге жұмыс жасайтын болды. Қазығұрт ауданына да тастап кеттік. Түркістан ауданына да тастап кеттік. Сондықтан қалалық тұрғындар сол аудандарының жұмыспен қамту орталығындағы бас мамандарымен байланысатын болатын болса, онда Шымкент қаласында түсіндірме жұмыстарына үлгере алмай жатырмыз. Үлгере алмай жатырмыз. Өйткені бағдарламамыз өте уақытымен есептелінген,
ешқайда бет бұруға мүмкіншілігіміз жоқ. Егер ақпараттың аздығынан көп көрермен естімей қалып жатса, жұмыспен қамту орталықтарына барып, сол жерден толық қанды мәліметті алса болады. Мағжан Жұмабаев ауданы бойынша қандай мәліметтер дейтін болатын болса, түгел деректер онда қалдырылған. Онда толықтырып айта кетейін, қандай мамандықтар, қай ауылдарда қанша үй сатылады, қай үйлерде қанша жер беріледі, сол көлемінде толық ақпараттар жасалынып, кітапша ретінде жақтегі мәліметтерге дейін беріліп кеткен. Бәрекелді, ендеше сіздерге алғысымызды білдіреміз. Біздің бағдарламаға берілген уақытта осымен өз мәресіне таяп келеді. Алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге тағы да рахмет. Істеріңізге осындай сәттілік тілегіміз келеді. Сіздерге де рахмет. Ал біз бағдарламамызды әдемі әнмен жалғастырамыз. Біздің арнадан алыстамаңыздар.